Атыраулық 20 азамат әскерге аттанды. Олар енді Жаңаөзендегі 55-48 әскери бөлімінде отан алдындағы борышын өтейді. Жас сарбаздарды жергілікті қорғаныс қызметінің өкілдері мен ата-аналар салтанатты түрде шығарып салды. Толығырақ Раушан Нұрболаттың бейнематериалында. Ерлік табиғаттың сыйы емес, ол саналы әскери тәрбиенің жемісі. Бүгінгі таңда атыраулық 20 азамат Жаңаөзен қаласында 55-48 әскери бөлімінде өз отан алдындағы борышын өтемек. Сайдың серкетасындай жас жігіттер сап түзеп ұйық тіктеді. Отан алдындағы борышын абыроймен өтеуге аттанды. Енді олар бір жыл бойы әскери міндеттерін өтейді. Ұлттық ұлан сапында қоғамдық тыныштық пен тұтастықты қамтамасыз етеді. Жаңаөзен қаласына әскери борышын өтеуге бара жатырмын. Енді балаларға айтарым тек қана сәттілік. Рахмет. Я әрине өз еркіммен, енді өз қалауыммен. Осы енді Алла қаласа бір жылдан кейін көрсеміз. Рахмет. Шығарып салуға жиналған ата-аналар да толқынысын жасыра алмады. Бірі көзіне жас алды, бірі Ақжолтай тілегін арнады. Балам өз еркіммен, мен барма десем де өз қалауыммен кетіп барды. Отан алдында борышын өтеуге. Енді тек Ақжол тілейміз, аман есен барып келсін дейміз. Бір жыл болса да қимайсың ғой өзің, кенже балаң болғасын. Жол болсын деймін, Ақжол. Иә, барлық балдардың бәріне аманшылық, денсаулық тілеймін. Иә. Тек ауырмай, сырқамай тек көлденеңнен аман болып, аман есен ата-анасына кері қосылсын деймін. Одан алдында борыштары ғой енді, міндеттері. Иә, жігіттік өзінің несін көрсетейін деп кетіп жатыр ғой енді. Қайрат тілеймін бәріне де. Аман болсын. Тұңғыш немерем Ақатты отан алдында борышын өтеуге шығарып салып беріп отырмыз. Биыл оқуын бітірді, дипломын алды. Сосын жұмысқа шығып, жұмыстан өтеміз. Ешқандай қарсы емессің ғой? Жоқ, жоқ. Ой, біз қоғам шығарып салып, кезінде өзімізде де бардық сұрағанын армияға. Ал енді жақсы жол тілейміз, аман есен барып келіп дейміз. Қазір заман тыныш, барлығы жақсы, барлығы әрменді барлығы. Соған тілекшіміз біздер, отанын қорғап келе, ер заматты бұл борышы ғой. Қай уақытында ер заматты отанын қорғауға. Соған тілекшіміз, аман есен барып отанын қорғап келуге. Биыл әскери шақырылымның күзгі науқанында облыстан 500-ге жуық жас әскерге аттанды. Оның 158-і ұлттық ұлан қатарында отан алдындағы міндетін өтеуде. Азаматтарымызбен осы Атырау қаласындағы 55-46 әскери бөлімінің командирінің тапсырмасы бойынша біршама жұмыстар атқарылды. Яғни психологиялық тренингтер өздері қызмет атқаруға аттанатын әскери құрылымдардың қызметтері бойынша түсініктеме жұмыстар жүргізілді. Және сарбаздарға арналған соңғы мүмкіндіктер бойынша түсініктемелер жүргізілді. Күзгі шақырылым кезеңінде жоспар бойынша 633 азамат әскерге аттануы керек. Бүгінде жоспар 75%-ға орындалыпты. Ұйымдастыру шараларына жергілікті бюджеттен 124 миллион теңге бөлінген. Раушан Нұрболат, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.